ассалаумағалейкум менің атым қуаныш жанбай екінші болма кітабының және де құпия кітабының авторы осы парақшаға қызығшылық танытып жалпы ынау өсуге өнуге бизнесті дамытуға байланысты өзіңіздің іздену хикаяңызды жалғастырғаныңыз үшін сізге рахметімді айтқым келеді өйткені шыныменде айтып жатыр ғой жаңағы әр қазақ бай болу керек әр қазақ өсу керек деген сияқты бірақ енді бұл жақсы әңгімеден бөлек оны қалай істейміз деген сұраққа жауап іздеп келгеніңізді енді біз сіз көріп отырмыз сондықтан да бүгінгі алғашқы жазған қадамыңыз құтты болсын рахмет енді бұл сайтқа кірдіңіз енді жалпы бұл сайт не туралы біз не туралы айтып жатырмыз деген сұраққа жауап беру үшін осы видеоны арнайы жазып қойдым жалпы біз ыы таныссыз танымассыз бірақ енді кәсіпкерлікпен айналысып жүргенімізге он жыл болды ең бірінші жалпы бизнес ііге байланысты осы обучение өзім ұстаз болғаннан кейін енді өзімң үш жылдық колледжде мұғалім болғаннан кейін жалпы ұстаздық ісіне кіріскеннен кейін ең бірінші біз енді бизнесмендерді кәсіпкерлерге байланысты осы маркетингке біз көп бауылдық бұны енді мен іі ә, алдына руми ресторандар желісі болды екі жарым жылдың ішінде он ресторан аштық осы біліммен енді адам бөзі, қазақ кен, өзі қазақ болғаннан кейін өзі бар нәрсемен бөліскісі келеді біз енді бөлісе бастадық бөлісе бастағаннан кейін ең үлкен біз енд проблемаларды бастадық ең бірінші проблема бұл жалпы маркетингті қатты былай біліп қоюдан бөлек жалпы адамның басындағы ішіндегі әрекетіндегі Ә, бл енд мышлениесіне байланысты қателіктер болды и қанша жерде маркетинг берсе де адамның қорқынышы адамның ұяңдығы адамның ұялшақтығы адамның жалқаулығы көп жерде басу алып кеп жатты сондықтан да біз енді ең бірінші болып осы ә, бизнеске байланысты әңгіме қозғамастан бұрын ең бірінші біз біз екінші болма деген кітап жаздық бұл екінші болма деген кітап бұл Ә, сізге нәтиже беретін әрекеттердің дұрыстығы қалай дұрыс болу керек деген принциптерді қозғайды ішіндегі затоок деген принциптер әрекеттердің жаңағы анау әлеуметтік желіге байланысты болсын жалпы адамның ойлануы болсын қателесу болсын бастағы корона болсын осы мәселелердің бәрін осы екінші болма кітабы қозғайды дұрыс әрекет жасау деген тақырыпта бұл енді фундаменталды абсолютті бір шындық деп келмейді бірақ бұл тоқсан пайыз адамға көмектесетін әрекеттер осы бизнес кітаптың арқасында талай адам бизнес туралы айтылмаса да бизнестерін дамытып кетіп жатты енді бұл дұрыс әрекетті ә, жасап жатырмыз болып жатты одан байланысты дұрыс әрекетті жасайтын дұрыс ойлау жүйесі там өзінің ақшаға байланысты өмірге байланысты қателікке байланысты қандай да бір ойлау жүйесі болды сол жүйені реттейтін біз ә, керемет екінші кітап ы ә, жаздық бұл бізге айтылмаған құпия деген кітап бұл кітап өзі өте шынымен де терең кітап жалпы ішінде өте үлкен ғылыми зерттеулері ғылыми дәйектері бар өте үлкен бір еңбек болды бұл жерде енді бақытқа байланысты денсаулыққа байланысты ақшаға байланысты ыыы ә, там қалай қарыздан құтылу керек деген сияқты адамдардың өзінің тұлғалық дамуына бағытталған керемет бір кітап е, құпия деген кітап енді осы екі кітаптанке өзі бір енді логический дейді ғой біз қисынды түрде ә, бір сұралып тұратын нәрсе бұл енді бизнеске байланысты әрине бізде көп адамдар бұл екі кітапты кәсіпкерлерге арналған бір кітап деп ойлайды енді жалпы адам тұлғалық дамумен енді ақша табу бизнес бастау өзі бірге бір параллельно болғаннан кейін солай ойлап қалуы да енді әбден мүмкін бірақ бұл екі кітап тұлғалық дамуға байланысты арналған кітап енді біз қазір кезекте міне үшінші кітапты құдай қаласа жарыққа шығарғалы жатырмыз бұл кітап бизнес симфония деп аталады бұл енді бұл кітап толыққанды кәсіпкерлерге немесе кәсіп ашқысы келетін адамдарға кітап кәсіп ашы, ашып кішкене нәтиже, нәтиже алмай жүрген адамдарға осы кісілерге арналған үшінші біздің кітабымыз бұған байланысты мен екінші болма кітабымда уәде де еткенбіз алла қаласа байланысты, байланысты жеке бөлек дара бір үлкен кітап жазып шығамыз деп өйткені ол жерде енді бизнес болғаннан кейін ол жерде ниша таңдау болсын басқа да болсын маркетинг болсын қазір мынау коронавирусқа байланысты білесіздер карантин болғаннан кейін көп кәсіпкерлер қатты қиналып қалды қиналмаған кәсіптер бар қиналмаған кәсіптердің қиналған кәсіптердің айырмашылығы бұл интернет маркетинг деп енді айтып жатырмыз ал бірақ енді бұл айтылады тікелей эфир болады бұл бір курс болады енді бірақ ол курс басқа осыған байланысты түбегейлі концептуалды бір туынды керек болды осы туынды әрине біздің осы бизнес симфония деп аталады бизнес симфония деп аталатын нәрсе өзі симфония деген сөздің өзі түбіріде бұл үйлесімді бір ә, былайша айтқан кезде музыкалық аспаптардың үйлесімді ойнауы бір үлкен бір шығарманы ә, соны бір дирижер болсын сол, сол бір оркестрдің басындағы бір ыы ә, сол сүйемелдеушілермен бірге жұмыс істеп осы үлкен бір симфонияны ойнап шығу сол сияқты бізде енді бизнес деген шынымен бұл бір симфония бизнес деген бұл ы ә, деген құралдардың сіздің ішкі состояниеңіз ойлау жүйеңіз маркетингке байланысты біліміңіз клиенттермен жұмыс істеуіңіз бизнесті жүйелендіруіңіз ә, интернет смм осы салалардың бәрі бір үлкен арманға бір үлкен мақсатқа байланысты жұмыс жасау керек ол не ол сіздің бизнесіңізді еселеп дамыту кәсіптегі нәсібін адал жолмен іздеп жүрген адамдарға шынымен де бір үлкен бір құрал керек болды осы құралды алла қаласа осы бизнес симфония кітабы иншалла дұрыстап толыққанды жаппақшы енді біз қазір предзаказ жасап жатырмыз предзаказ деген нәрсе бұл ә, кітапқа алдын ала пр бер, тапсырыс береді себебі ә, бұл не үшін біз енді асығып жатырмыз деп ойлап қалуыңыз мүмкін өйткені ә, бұл енді кітап бір бөлек бұл кітаппен бір біздің курстар болсын біздің енді біз сізд тануымыз мүмкін кітапты бизнесті дамытуға байланысты сіздің ютубқа үйренуіңіз болсын бұлардың бәрі бір енді дайында біз қанша кітап адамға керек қанша кітапқа адамға керек емес деген сияқты сұрақтарға біз енді жауап беру үшін осы предзаказ керек өйткені аспаннан бастап енді шығара салуға да болмайды сондықтан бұл предзаказға байланысты біздің енді айтылып атқан себебіміз де осы енді ә, бұл кітап не жайлы бұл кітап не жайлы екенін мен сіздерге енді рұқсат болса бір екі үш минут уақытыңызды аламын бұл енді мазмұны өте үлкен терең жеті блоктан тұрады жеті блок жеті үлкен тарау бірінші тарау әрине бизнес саған керек па керек емес па бизнес сенікі емес па сенікі емес па деген қарапайым сұраққа жауап іздеу бұл жерде енді барыпы ә, баяғыда болатын алматыда бір ә, ә, көк базардың алдында мешіттің қасында бір ә, бір ә, пал ашып беретін апалар болатын енді ол апаларға барып апа менің енді бизнесіменің қабілетім бар ма жоқ па деген сұраққа барып енді палшыға бармайды ғой бұған енді үлкен бір терең ізденіс керек сол ізденістерге енді да, аспаннан ә, жаумас үшін біз үлкен бір осындай арнайы тарау арнадық бұл жердегі мысал үшін мынау сенімдісің бе бизнеске байланысты сенімдісің бе деген сен әлде әшейін біреуге қызығушылық әшейін бір модаға ә, беріліп жасап жатырсың ба деген сұраққа жауап іздейміз сенімдісің бе деген екінші мықты кәсіпкерлер қандай болу керек кәсіпкерлерге қажетті қабілеттер осыны бі, біз үлкен бір тізбектеп жазамыз бұл қабілеттер сенде бар ма жоқ па алуға мүмкіндігің бар ма жоқ па деген тақырыптарды бұл ыыы ә, осы беттерде біз айтатын боламыз бастаушы кәсіпкерлердің жіберетін үлкен қателіктерді жалпы негізі адам өзі уникальнымын деп ойлағанымен де насим тәлеп айтқандай он қатенің жетеуі бұл бірдей былайша айтқан кезде бұл общий орысша айтқан кезде дұрыс емес партнер дұрыс емес уақыт дұрыс емес ниша дұрыс емес ойлау дұрыс емес үміттер онда бұл қателіктердің бәрін тізбектеп жазамыз алла бұйырса бастауыш кәсіпкерлер қалай тәжірибелі кәсіпкерлермен бәсекеге түсе алады міне негізгі сұрақ осы жерде өйткені қазір ыыы ауылдан шыққан деп жатырмыз өзіміз енді ауылдан шықтық қой қазір ена қазақ тілді аудитория деп жатырмыз қалай біз жарысамыз мысалы үшін смағұловтар бар мысалы үшін алдындағы біздің жаңағы раймбек батталовтар бар енді бұл адам енді генерал лыыы болуға ұмытылмаған солдат жақсы солдат емес дегендей бізде любой адам бір миллионер болғысы келеді а біз қалай жарысамыз олардың ақшалары бар олардың тәжірибесі бар біз не істейміз біз осы жерден жауап береміз әрине оның жауабы алдын ала айта кетін. бұл енді үлкен маркетингтік білім алғашқы бизнестің мақсаты саған тәжірибе беру деп аталады шынымен де бұл бизнеске енді мысалы үшін ыыы мынау кітапты сен оқу үшін аласың бірақ бұл кітапты сен өзіңді жылыту үшін отқа жағу үшін алсаң әрине бір азды көп көмектеседі бірақ енді қатты көп пайдасын көрмейсің бұл кітаптың негізгі себебі мысалы білім беру сол сияқты алғашқы кәсіпте алғашқы бизнесте негізі ол барып байып кетуге арналмаған білесіздер иә цукерберік фейсбуoкты ашпастан бұрын ол бес алты емес жеті сегіз іыі өзінің приложениесі жеті сегіз стартапын көміп тастаған менде румиді бастамас үшін алдында өткенде санадық сегіз жеті сегіз бизнесті біз іі жүргізе алмай қалған екенбіз енді жүргіздік енді бірақ сонша үлкен нәтиже алған жоқпыз осы бір сегізінші біздің руми проектісі қазақстанға да болсын жалпы азды көпті бізге енді ақша да берген атақ та берген елге таныстырады осы сегізінші бизнес сондықтан да біз айтып түсіндіреміз бірінші бизнестің функциялары қандай деген бизнесті міндетті түрде үлкен қалада бастаған дұрыс па енді бұл енді бұл жердегі енді өзіміз ауылдан шыққаннан кейін ыыы біз енді бұл сұраққа жауап іздейміз қазір отырып мен жерде енді айтуға да уақыт жетпей тұр әйтпесе оны да түсіндіріп беретін едік ата анам туыстарым бизнес бастауға қарсы енді өзі ата ана сыншы болады бала бизнес бастаймын деген кезде олар енді тағқымын қысып отырғанымен енді көп жерде осы баланы бағын байлап отырады енді бала деген нәрсе бұл бес жасар бала емес қой бұл жерде он алты жиырма он тоғыз жиырма бір отыз беспен әлі отызға келсем де әлі күнг дейін әке шешеме әлі баламын ол кісілерді де кейде сыни көзбен қарайды бұлармен қалай жұмыс істеу керек қалай сөйлесу керек деген тақырыпты бұл жерде енді күйеде күйеуім жолдасым қарсы шығып жатыр десе де болады осы бір тақырыпты қозғаймыз тұрақты жұмыспен қатар бизнес бастауға болады ма болады жауабы бірақ қалай екен осы осы беттерде айтамыз арманда кез келген бизнес үлкен арманның нәтижесі негізі қалталы болса екен іі үй алсам екен ііі халқыма қызмет етсем екен әке шешеме көмектесем екен қаржылыққа жіберсем екен деген сияқты қарапайым арманнан үлкен жалпы глобалдық арманнан да туындайтын тұ нәрсе сондықтан бұл армандауды да і бет, бет, бір болмайтын ы ә, пайдасы жоқ бір армандар емес именно да сіздің бизнесіңізге көмектесетін армандарды структурасын қалай жасау керек деген тақырыпты да қозғаймыз бұл жерде кәсіпкерлердің даму кезеңіндегі алғашқы миллион алғашқы кәсіпкерлікті білесіздер енді білесіз білмейсіз оны енді өзіңіз шеш шеше жатарсыз бірақ енді ең қиын алғашқы миллион алғашқы миллион қалай жетеді осылардың енді кейде алгоритмдерді структураларды осы жерде беретін боламыз кәсіпкерлікке апарар жол бизнес ашу жетістік емес иә қызық бизнеске бизнес бастау жетістік емес бизнес бастау бұл, баста бұл бастамасы ғана бизнес білесіз басталған бизнес алғашқы жылы ә, алғашқы жылы 90 пайыз бизнес жабылып қалады алғашқы үш жылда 96 алтыда алты пайыз бизнес жабылады сондықтан да бизнес бастау ол жетістік емес і осы жерде көп адам қателесіп қателесіп жатады алғашқы одан кейін қызықтың бәрі бизнес басталғаннан кейін басталады серіктес деп жатады осы дейді серіктестер қалай болады оны айтамыз көп адамдар серіктес қалай таңдаум керек ол не істеу керек деген сияқты бизнес неге жабылып жат, жатады бұл алғашқы тарау сіздің бизнес сіздікі ма сіздікі емес па Сіздік бизнес қызық па қызық емес па деген тақырыптарға жауап береміз енді бизнес сіздікі деп шешкеннен кейін болсаңыз бизнес идеяны қайдан табамын бұл енді өте классикалық жауап өткенде біз опрос жасасақ бір қырық елу процент адамдар осы бизнес неден бастайтынын білмеймін деген мәселе айтқан екен осыған жауап іздейміз керемет бизнес идеям бар оны ұрлап кетпеймін ба бәсекелес көп нарық кішкентай дейтіндер и инвестор қашан керек осы үш сұраққа өте үлкен терең жауап беретін боламыз енді сіз егер бизнес бастайын деп шешсеңіз бизнес нишаңызды тауып алсаңыз әрине үлкен нәрсе болады бұл бол, бол, сату өнері сатуға байланысты өйткені білесіз бизнеске ақша тек қана сату арқылы келеді өніміңіз бен қызметіңізді сату арқылы ғана келеді сатуды қалай жылдам үйренсем болады ақша кәсіпкерлерді өзгерте ме өнімді қымбат сатудан қорықпа шәкірт дайын болса ұстаз өзі келеді деп айтады ортаның рөлі қанша жалпы кәсіпкер үшін орта өте маңызды негізі ортаны да қалай таңдау керек екенін де осы жерде айтатын бренд дегеніміз не үшін керек кәсіпкердің жеке бренді и массидж деген мықты нәрсе ғой дейді масседж деген нәрсе бұл енді өзімізді румиде қолданатын ыыы ә, массовый престиж деген екі сөзбен қосылған ыыы ә, сіздің кішкентай болса да брендіңіз жалпы брендтермен бірге конкуренция жасау үшін осы масседж деген біздің техникамыз бар бұны енді қазақстанда кеңінен қолданып жүрген біз сондықтан да оны ештеңе жасырмай сіздермен бірге бөлісетін боламыз клиент алдап кетеді деп ойласаң әлеуметтік желіде кәсіпкер өзін дамыту үшін қалай пайдалану керек әлеуметтік желі сізге жұмыс жұмыс істеуі мүмкін сіз әлеуметтік желі үшін жұмыс істеуіңіз мүмкін ол мәселе осы жерде әлеуметтік сізге жұмыс істейді деген сөз әлеуметтк желіде сізге клиент алып келу керек сіздің сатылымыңызды көбейту керек осыған байланысты біз өзі де өзіміздің беретін бүкіл ақпаратымызбен инсайттарымызбен бөлісетін боламыз енді сіз кәсіп кәсіпкер боламын деп шешсеңіз нишаңызды таңдасаңыз және де сату өнерін үйреніп болғаннан кейін енді оны жүйелеу керек иәқиын сәттер болады мықты команданы қалай құрамыз бұл ә, жерде енді стимуляция қалай жасады қалай мотивационный жасалады деген тақырыптар жүйеленген бизнес дегеніміз не біз неге бизнес ұнамай қалады көп қателіктер осы жерде көп адамдардың бастаған бизнес ұнамай жатады ұнамай жатқанның себептері бар енді ұнамайды деп айта салады бірақ ұнамауының төрт себебі болады бірінші себеп ол жерде бизнес процестер ұнамауы мүмкін коллектив жасапжатқан адамдар ұнамауы мүмкін ол жердегі і ә, мына жердегі партнер ұнамай қалуы мүмкін иә төртіншісі клиенттер ұнамауы мүмкін осы төрт осымен осы жерде отырып біз біліп алуымыз керек одан кейін барып нетворкиnг ә, кәсіпкерлердің жаңа мүмкіндігі нетворкинг деген нәрсе бұл енді былай қара тілімен айтсақ общение печенье бірақ құр общение печенье мен нетворкингтің айырмашылығы нетворкинг сізге партнер табу үшін клиент табу үшін немесе сізге жақсы қызметкер табу үшін керек бұл енді біздің бесінші тарауымыз алтыншы тарауымыз бизнестегі келесі кезең кәсіпкер өзін қалай дамыту керек кәсіпкерге шетелге шығып қаншалықты маңызды бай болудың деңгейлері бай болу үшін жұмыс істейміз бірақ бай болудың деңгейін түсінуіміз керек негізіде әдемі сыйлық бере алу ә, кәсіпкерлерде ә, жалпы исламда да бар хадия деп аталады бұл взятка ә, ә, емес бұл сыйлық бұл партнерлармен сыйлық бұл өзіңнің қызметкелеріңе сыйлық бұл сенің клиенттеріңе әріндатор бұл сенің былайша айтқан кезде дейді ғой жаңағы ана арендатор болсаң арендаторларың болмаса сенің қасыңда жұмыс істеп жүрген партнерларың соларға сыйлық ыыы ә, и асықпау және ақылдасу ақылдасу деген бөлек өте үлкен нәрсе бұл исламда исиша деп аталады бұл енді ақыл ақылдасу бұл ақылдасу жүйелері болады енді ііі бухгалтерияға байланысты кіммен ақылдасу керек партнер болған кезде қалай ақылдасасың мысалы үшін алғашқы өзінің там он миллион теңге табысын тапқан кезде қалай ақылдасу керек деген сияқты бұның жүйелері бар осы жүйелермен бөлісетін боламыз әрине әрине біздің жетінші нәрсе бұл интернет маркетинг ол жердегі юнит экономика Ө, ә, біздің связкалар лендинг п қалай болады оның структурасы сатылатын хаттар сатылатын жазулар осылардың бәрі осы бәрі отырып жеті тақырыпты қамтитын өте өт үлкен бизнес симфония деп аталатын кітабымыздың мазмұны енді бұған байланысты бұған байланысты айтып отқанымдай бұл енді кітапты алла қаласа шілдеде шығатын деп ойлап отырмыз шілде айында шілде айында ыыы енді ол басы болады может аяғы болады өйткені ол енді кітап жазып бітір бөлек оны оны шығару керек оны басу керек сондықтан да сізге алла қаласа сол айда қазір тапсырыс беруші сізге үндеп отырмыз енді не үшін сіз тапсырыс беруіңіз керек қараңыз қолыңызда бізде айтып тұрғандай екінші болма кітабы және де құпия деген кітабі бар екінші болма кітабы үш жарым мың сатылған құпия кітабы бес мың теңгеден сатылған екінші болма кітабы жүз қырық бес мың тиражмен шықты құпия кітабы елу бес мың тиражмен шықты осы екі кітапты оқыған боларсыз болмаса оқымаған боларсыз енді өткенде мен зерттеулерге қарасақ бізде елу алпыс пайыз менің подписчиктерім ә оқымаған екен оны алмай жүрген болсаңыз сізге осы қазір кітапты тегін алуға мүмкіндігі бар мүмкіндігіңіз болып тұр одан кейін ііі кәсіпкер болғанн бизнестегі алғашқы адам бұл интернет маркетингтің негізгі негізгі принциптері бизнестегі алғашқы қадамға байланысты біздің керемет дайындаған курсымыз өзім екі шәкіртім құлан мырза мен мейіржан мырзалардың керемет курстары отыз мың теңгеден сатылған енді де гамми стартап деп аталады гайми стартап бұл ә, бизнес идеяны тестілеу бизнес идея іздеуге байланысты арналған біздің оффлайн керемет курсымыз бар сол курс және де офлайн курстың сіздерге записьтері беріледі өйткені пен оффлайн курс пен онлайн курстың арасындағы енді айырмашылығы өзі бір бар енді сол айырмашылық сезіну үшін сізге осындай контраст беріп отырмыз одан кейін сенімді маркетинг жүз елу теңгеден сатылып жатыр әлі сатылып жатыр және де сату өнеріне байланысты жүз елу теңгелік бұл курс бұны не үшін айтып жатқанымды қазір түсінесіз және де интернет маркетинг бұл енді мына коронавирусқа байланысты шықты айтып отырмын ғой коронавируста ақша тапқан адамдар мысалы үшін деген дегенменің бауырым суши пицца доставка істейді өзінің осы өз карантинге дейінгі табысын екі еселеген екі еселеген қалтасынан түсетін ақшасын елен Ер, қанат деген бауырым бар ол жігіт киім доставка жасын жасайды жаңағы балалар киімін ол да екі еселеген бізде жаңағы психолог адамдар болатын болса менде жаңағы ақбота деген өзімді жеке көкте жүрген қарындасым де ерйінші қазақтың қызы ғой өзінің рекордын жаңартты элбира ханым коперрайтингке байланысты өзінің рекордын жаңартты қалай вот осы интернет маркетинг арқылы қазір анау билл гейт айтпақшы сенің ә, егер бизнес интернетте болмасаң сен жалпы өмірде де жоқсың дегендей сен қазір егер клиентті интернеттен тартып ала алмайтын болсаң интернеттен жинай алмайтын болсаң онда сенің бизнесің жоқ деген принцип бар мағұлан ағаның да сөзі бұл енді ә, алты ә, ә, миллиард доллар тапқан адам енді ә, алты ә, миллиард доллар бизнесі болған адамның енді өтірік айтпауы енді екі талай иә өтірік айту сондықтан да жалпы и милионерлердің де миллиардерлердің де и жаңадан бастапжатқан кәсіпкерлердің де айтатын бір сөзі осы интернет маркетинг жаңағыда айттық қой ә, қазір ә, бұл негізі біздің қазір мынау оқып отқан адам бізде бұл бизнесті қалай бастасам екен бизнесті бастадым ары қарай не істеймін немесе өзі азды көпті бір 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 жарым екі миллион табыс табатын кәсіпкерлерге өте қатты керек және өте қатты көмектесетін осы интернет маркетинг деген біздің курсымыз және де гаме про ками про бұл примерно енді қалтасына кемі бір жарым миллион теңге табатын кәсіпкерлерге арналған біздің ә, оффлайн курс болған ә, соның сіздерге записін дайындап отырмыз бұл бізде ә, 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 қазір үш кітап екі кітап тұр қазір мына жерде екінші орынмен құпия физикалық кітап және де алты курстан құралатын миллион жиырма мың теңгелік бонус бұл бонустарды айтып отқанымдай біз не үшін беріп отырмыз презаказ жасаған адамдарға біз осы бонусты беріп отырмыз алты мың тоғыз жүз тоқсан теңгеге алты теңгеге сізге қазір осы миллион жиырма мың теңгенің бонусын ұсынып отырмыз ол жерде не болады ол жерде мына физикалық электронды кітап емес физикалық құпия кітабы және физикалық екінші болма кітабы және үшіншісі қасында бизнес симфония деген кітап болады осы үшеуі үш кітап плюс 6 курс бұлар миллион жиырма мың теңгенің курсы және оған алты мың тоғыз жүз теңгеге егер сіз бизнес симфонияға предзаказ жасайтын болсаңыз сізге осы бонустарды береміз енді төлем жасау үшін төмендегі мен ә, тапсырыс беремін деген кнопканы ә, бассаңыз сізге жеткілікті ә, қайтадан қайталаймыз бұл курстар қашан ашылады бұл курстар ә, сіз төлем жасағаннан кейін ә, бірсыпырасы ашылады ә, жаңағы анау гайме ә, стартаптың ә, бір бөлігі бұл ә, бізде июнь ә, айында ашылады Ә, интернет маркетингте қазір осы майда ашылғанымен екінші бөлімі июнде ашылады сізге бұл курстар екі жарым айға беріледі бүгіннен бастап шілденің соңына дейін екі жарым айға беріледі сондықтан да ә, бұл не үшін берілген енді кітап қолыңызға тигенше өзіңіздің бизнесіңізді дамыта беру үшін арналған осы үлкен бонус қайтадан қайталаймыз ә, бұл ә, тапсырыс беру үшін төмендегі ә, тапсырыс беремін деген кнопканы бассаңыз сізге жеткілікті ол жерде екі тариф бар бірінші тариф өзіңіз ыыы ә, алматы қаласына тұратын болсаңыз өзіңіз алып кететін болсаңыз онда алты мың теңге егер басқа қалада болатын болсаңыз тағы да мың теңге қосымша төлеу керек бұл бізге емес бұл казпоштаға мынау кітаптарды сіздерге жіберу үшін арналған және де ол жерден толтырған кезде міндетті түрде өзіңіздің телефон нөміріңізді өзіңіздің emaiліңізді және де ол жерде қосымша тағы да бір екінші нөмір сұрап жатырмыз себебі құпия кітабын предзаказ берген кісілер кейбір кезде енді өмір ғой енді телефон нөмірін ауыстырған кезде біз таппай қалып жатырдық сондықтан да бізге мамаңыздың ба жолдасыңыздың ба жақын бауырыңыз туысқаныңыз ба досыңыздың ба телефонын берсеңіз егер сіз таппай қалған жағдайда сізге хабарлама келетін болады үшіншісі ол жерде сіздің адресіңіз толық адресіңіз өйткені ә, біз адресіңіз енді ә, кітап жіберуіміз керек сондықтан да оны біз ә, сізге жіберу үшін толыққанды адрестеріңізді жазып жіберсеңіз иншалла болады енді оған байланысты қазір картамен төлем бойынша кіш, кішігірім бізде проблема болуы мүмкін ол проблема үшін арнайы біз видео қойдық картамен төлеу бойынша ол жерде каспи банкқа байланысты басқа да банкқа байланысты сіз қалай онлайн оплатан жасауға байланысты егер ол сізге көмектеспейтін болса ол жерде ватсап нөмірі тұр сол ватсап нөмірге хабарлассаңыз сізге арі қарай көмектесетін болады жалпы не айтқым келеді ә, біз ә, қазақ жастарына сенеміз деген енді мағжаннан бастап әңгімелеріміз бар біздің еңбекқорлықтан қазақтың енді деп айтады мен жалқоулыққа шыны керек бар ғой өзім мен сенбеймін бұл өтірік нәрсе қазақтың жігіттері қыздары ер азаматтары келіншектері қазір бизнеске талпыныстар өте жоғары бірақ бұл енді құр енді бір үлкен соғыс болып жатса сенің жауың ана жерде пушкамен тұратын болса пилеметпен жаңағы танкімен тұратын болса не садақпен оны жеңе алмайсың ғой сол сияқты қазір конкуренция болып жатқан кезде қазір зі мына жерде нарықта өте үлкен бәсекелестік болып жатқан кезде ол жерде сен сенің қаруың сенің танкің бұл айтып отқан осы білімдер жаңағы интернет маркетингке байланысты команда құруға байланысты сондықтан біз сіз үшін өте керемет дайындап қойдық қайтадан қайталаймын мынау екі кітап физикалық кітап бұл кітап енді сізде болатын болған болатын болса қасыңыздағы бауырыңызға досыңызға әке шешеңізге туған туысқаныңызға таратсаңыз оларда бір сауабын ала жатасыз өзіңіз жаңағы бизнес симфония алып қоясыз немесе алмаған болатын болсаңыз сізге өте жақсы мүмкіндік мынау екі кітаптың өзі неге сегіз сегіз жарым мың теңге миланға барсаңыз сегіз жарым мың теңге аласыз біз бұны не үшін істеп жатырмыз шынымен де іыі біздің сенген нәрсеміз біздің түсінген нәрсеміз Өм, көп әрекет жасап нәтиже алмай жатқан адамдар бар өкінішке орай жаңағыдай бизнес жасады жүрмей қалады кейде қиналады банкрот болып жатады енді оны айтып отырмон қателіктің себептері бар алла тағаланың берген бар бірақ біз өзіміздің бизнесімізді жүйелі жасау үшін енді ол жерде бүйтіп отырып бүйтіп әңгімемен отырып бір бата бергендей қылып салудан бөлек ол жерде енді жүйелі жұмыс жасау кере сол жұмстрың бәрін тізбектеп сіздерге керемет бір бизнес симфония деген кітап дайындап қойғанымызды осы видеомен мен сізге түсіндіріп бергім келді сонымен бірге ә, сіздің дамуыңызға өсуіңізге кәсіптегі кәсібіңізді адал жолмен іздеп жатқан болсаңыз біздің сізге қосқан үлесіміз әйтпесе алты мың тоғыз жүз миллион жиырма мың теңге затын беріп бізде не қыламыз сатсақ та былай сатамыз ғой бірақ сіздің үшін сіздің отбасыңызды асырау үшін өзіңіздің арманыңызға жету үшін сіздің кәсібіңіз даму үшін сіздің кәсібіңіз өсу үшін енді бәріміз бір арман қойлап жүрдік қой осыған біздің титтейде болсда қосқан үлесіміз болсын деп осы ұсынысты сізге жасап отырмын сондықтан төмендегі мына сілтемеге өтіңіз кәсібіңізді дамытудағы келесі үлкен қадамға кәсібіңізді бастау үшін үлкен қадамды бизнесіңізді жүйелеу үшін негізі өте берекелі қадамды иншалла осы кнопка басу ғана арқылы аласыз қазір сізде екі вариант бар бірінші вариант бұл түк істемей қоя салу болды әңгімесі бітті екен деп оған сізге ешкім ренжімейді бірақ өміріңізде бірнәрсе өзгере ма өзгермей ма ол енді белгісіз екінші қадам бар бұл өзіңіздің кәсібіңіздің дамуына өте үлкен көпір құру ол көпірді құратын төмендегі кнопка кітапқа тапсырыс беремін деген тапсырыс беріңіз кәсіптігі нәсібіңізді еселеу үшін біз сіздерге қызмет жасайық құрметпен өссе екен өнсе екен табысын көбейсе екен қалтадағы қалта ақшасы көбейсе екен адал еңбегін берекетін көрсе деп жүрген құпия кітабының екінші ома кітабының авторына қуаныш шоңбай.